Енді осы ораза айында әрбір мұсылманның қолынан келетін, әрбір мұсылманның мүмкіншілігі жететін бір үлкен салихалы ізгі амал бар. Ол кешірім. Кешіру өте қиын. Егер біз нәпсімізге салсақ, егер өзімізге көп алып, өзімізді бір үлкен кісі санайтын болсақ, онда жалпы адамды кешіру қиын. Бірақ Құдай бізді жаратпай қоюы да мүмкін. Құдай бізді бөпе сәби шағымызды алып қоюы да мүмкін. Мүмкін бұдан да қиын проблемаларға салып қоюы мүмкін еді, бірақ осы халге келтірді ғой. Біреуді кешіре алуға мүмкіншілік берді ғой бізге. Сондықтан осы Рамазан айында мүмкін елдің бәрі садақа бере алмас, жұрттың барлығы бір-біріне физикалық қаржылай тұрғыдан жәрдем бере алмас, бірақ жүрегіңді тазарту, өзгелерге деген өкпе мен реніштен, өзгелерге деген бір аза мен кектен жүрегіңді тазарту адамға үлкен пайда береді. Себебі не нәрсе? Өзі біреуге өкпелеп жүру біраздан кейін адамды бір қатал, бір өзін іштей бір тәуір сезінетін, өзге жұрттың бәрінің кемшілігі көзге көрініп тұратын бір эгоистік алып келеді. Адам өзінен кемшілік көрмей қалады. Аңғай біреулердің кемшілігімен айналысқан кезде. Одан кейін ол кемшіліктер ірілене беріп, біраздан кейін кекке, одан кейін дұшпандыққа барады. Сосын кейін адамдарменен ұстасып, дұшпандық шақырады. Сөйтіп, адам өзінің өмірін қара түнекке кіргізіп жібереді. Ал пайғамбарлардан қалған жол қандай еді? Олар кез келген мәселені ертеңге, арғы күнге қалдырмастан, бүгін бір проблема болса, мүмкіндігінше ол проблеманы адамдармен шешу, шеше алмаса оны жүрегінен алып тастап, өзін Раббысымен бірге қою. Яғни ұйқыда жатса да, сыртта жүрсе де, ойымен ана өкпелеткен, ренжіскен адамдармен бірге өмір сүрмеу керек. Адам Раббысымен өмір сүру керек. Яғни оның бүкіл есілдерді Абай атамыз айтқандай, жатсам тұрсам ойымда бірақ Тәңірі өзіне ғашық еткен оның әмірі дегендей, осы Алланың әмірі жайында ойлау, Аллах туралы ойлау, Алланың жаратылыстары туралы ойлау, мына өмірдің фәнидің қысқалығы, ертең ақыреттің мәңгілігі жайында ойлау, мына уақытша ертең өліп қалатын, ол өлсе әлем қайғырмайтын бір адамдарға бола жүрегімізді тасқа, өкпеге, ренішке толтырып өмір сүруге тұрмайды екен де. Сондықтан кім бақытты? Кімнің жүрегі барынша өкпе мен реніштен, кектен, дұшпандықтан таза болса, сол адам барынша бақытты. Сол адамдардан көбінде жақсылық шығады. Ал енді біреулерге ренжіп, іштей түйіліп жүрген адамдар, жамандық жасауда алдыға түсуі мүмкін, бірақ өкінішке орай көбінде жақсылық жасауда шабан боп қалады. Осы нәрседен Алла бізді сақтасын.